Армысыздар, құрметті отандастар, азаматтық белсенділерге Қазақстан халқына үндеу. Барлық мына еліміздегі саяси күрес иллюзия. Биліктер мына имитация жасайды. Саяси жұмыстың қақтығыс саяси фейк оппозиционерлер күресті имитациясын жасайды. Мына биліктер қалыптасып кетті, өздерінің сценарийін жазады, соны жүзеге асырады. Мына қоғамға сол сценариймен жүргізіледі. Елімізде бірде оппозициялық партия жоқ, тіркемейді, оны бәріңіз де білесіздер. Мына кадры белсенділер, ұйым басшылары оппозицияның жариялап жатыр өздерінің жоспарларын. Біреуі айтады, бойкот жасайық дейді. Біреуі бақылаушылар бізге көмектеседі, бақылаушыларды пайдаланып қазір бір мәселені шешеміз деп. Үшіншілері бір анау Навальныйдың бір несі бар, умный голосование дейді, я ақылды сайлау. Бір фаворит не мәнсіз, мындай мәні жоқ бір партияға соған ұстап жасайық, соны ішіне кіріп сайлайық, қолдайық деп, я сондай оймен жүр. Бұның бәрі де сәттілікпен аяқталмайтын мен көзім жетіп тұр. Бұл жөнінде айтып жатырмын, естіп жатырсыздар. Ең басты мына биліктің стратегиялық несі бізге қарағанда асып тұрғаны преимущество дейді. Мынау сайлау уақытында өздерін жаңағы дауыс жинағанда сол жерде оларда толық преимущество бар. Әрине заңсыз жасап жатыр бәрін білеміз. Мысалы, бақылаушылар болса да, избирательный комиссияның жаңағы іштерінде ешқандай оларға фальсификация жасауға кедергі жасалмайды. Мен қазір түсіндіремін, не үшін жаңағы жасалмайды деп. Бірінші себеп, мынау бақылаушыларды сайлау учаскелеріне кіргізеді тек биліктің жаңағы өздерін ашқан көбісінде. 80-90% солай кіреді. Енді 10% кіріп қалар мүмкін. Тәуелсіз бақылаушылар. Қашанда мен оған күмәнданамын. Себебі, мысалы, жақында мен сөйлестім, бақылаушылар независимый наблюдатель Мұқалмас. 12 рет отказ берді дейді. Жақында ғана тіркеді дейді. Енді былай ойлап көріңіздер, 13 рет отказ беріп, неғып тіркеуі мүмкін. Бұның артында бір гап тұр, оны қазір біз білмейміз. Тек қана біз логиканы қосып жасаламыз. Мен айтқаным бар, былтыр мүмкін бақылаушылар не болған шығар? Открытие, ашылу, бір жаңалық сияқты. Бірақ міне бір жыл өтті, биліктер ондайды нені тесікті қалдырмайды. Оны қазір олар қолға алды, толық осыған жұмыс жасайды да, біраз жаңағы тәуелсіз бақылаушылар деп жаңағы тіркеткізеді өздері. Соның ішінде кіргізеді. Оның сыртында жаңағы тәуелсіз бақылаушылар кіріп кеткен болса да, олардың жұмысын жоққа шығарады қалай? Мен жақында 29 қараша күні бейне қойдым. Разговор с наблюдателем. Ставка на независимых наблюдателей ошибочна деген. Сонда Інжу Маржан деген қарындасымыз түсіндірді жағдайды. Енді орыс тілде ол кісі қазақша білмейді. Мағына қандай? 2016 жылы Інжу наурыз айында сайлауға қатысты парламент. Сол уақытта анау ОЗДП-ның жаңағы партия бол, сол кезде оқып алды, бақылаушы қалай болады деп. Соларда мандат алды. Жаңағы неге кірді сайлау учаскесіне. Сайлау учаскесінде Інжудің айтуы бойынша жаңағы партиялардың жаңағы нелері, бақылаушылары бәрі фейковый. Вообще көңіл аудармайды дейді. Мен өзім тәуелсіз болғаннан кейін жаңағы қатыстым толық. Дауыс жинаған санағанда да өзінде қадалып тұрып тұрмайды. Сосын жаңағы нені алдым дейді жаңағы протоколды. Мөр басып масылған. Сосын соны барып жаңағы офиске барсам, ОСДП-ның жаңағы жабық дейді есігі. Сайттарына кірсем жабық. Ешкім телефонға жауап бермейді. Жоқ болып кетті дейді. Жаңағы мен айтып жатқан сол ғой, фейковый бәрі. Бақылаушылардың ұйымдастырған, аузын толтырып айтады. Мінекей қазір бүйтеміз, көгертеміз, ана Нарымбай сияқты оңбағандар халықты алдап салып. Ал жаңағы екінші күні толық жоқ болып кетеді. Анау финансовый пирамидалар болады ғой. Ломбардтар. Ақша жинағанда таңертең кешке дейін тақылап жұмысты нетіп тұрады, ал бір уақытта тапсырып кетеді де жоқ, біреуін де таба алмайсың. Мінекей осы тәсілмен олар жоққа шығарады жұмысын.
бақылаушылардың ана ынжу маржан сияқты, ынжу маржан шын жүректен ондай біраз мін бар, мен білемін, иә, бақылаушылар. Бірақ мынау бастықтарын ауыздарын алып алады да осындай қитұрқы саясатпен бұлардың жұмысын жоққа шығарады. Үшінші маңызды мәселе көтеретін, мысалы ынжу маржан жаңағы алып алды ғой протоколды, оны басын қосып біріктіретін ешқандай не жоқ орталық. Олар қазір 90 қозғалыс ашып алады бақылаушылар деп, иә, олардың біріктірмейді ешкімді. Немен жүреді жаңағы, бір бірін таба алмай, иә, адасып жүреді. Төртінші, мынау сайлаудың нәтижесін жергілікті сайлау комиссиялары айтады, иә, нәтижелерін. Соларда құқығы бар, мынау бақылаушылардың ешқандай несі жоқ қатысы болған. Ол жерде қандай нелерді көрсетеді, цифрларды? Ол жерде көрсетеді жаңағы жергілікті, мысалы Алматы болса, Алматының жаңағы сайлау комиссиясының мүшелері өздері 11 қаңтар күні жариялайды. Алматы қала бойынша 8 территориальный участковый комиссиялар бар, соны жинадық дейді. Соған мінекей протокол салыстырғанда біз осындай мәлім беріп тұрмыз дейді, информация, ақпарат. Нұр Отанға берілді 56%, Халық партиясына 23%, анаған осынша, мынаған осынша. Оларды тексеріп, жаңағы сонша келді ма, жоқ па, анау 8 участоктан 570 жергілікті участкі бар. Ешкімде мүмкіншілігі жоқ, ол жерге бақылаушылардың маңайына жолатпайды, бірде адам жолатпайды. Ал мынау цифрларды, мынау береді жергілікті избирательный участоктар, мысалы Алматы, Ақтөбе облысы, Қарағанды облысының, бір жеті бұрын администрация президенттен келеді қағаз. Ар облыста осылай айтасыңдар деп, олар оқып береді, айтады. Оларға маңызды емес жаңағы Алматыдағы 577 участкінің қандай, қанша адам кімге дауыс берген. Кеше жүр анау Сергей Дуванов біргіш болып, бәрін сынға салып, жаңағы мен сияқты анау байкотчиктердікі дұрыс емес, бақылаушыдікі дұрыс емес, анау біреуге ставка жасаған дұрыс емес партияға, кіріңдер дейді сайлау учаскесіне, сосын бәрін сызып тастаңдар дейді, сөйтіп бүлдіріп тастаңдар дейді. Мен оған жазып жатырмын, айналайын, мына билікке керегі сол ішіне кіріп комиссияға барып ведомостьтен қол қою. Мен алдым жаңағы бюллетенін деп, сол бюллетенді ал, сосын жиып қоясың ба, жыртып тастайсың ба, шаруалар жоқ олардың. Оны сал ана ішіне, салма, бәрін бүлдіріп таста. иә, ол жаңағы тағы да айтамын, 577 ненің жаңағы участковый қағаздары маңызды емес. Сайлау біткеннен кейін олар протоколдарды мынау жергілікті комиссияларды өздері былықтырады былтырғанша. Ал оның үстінде 8 территориальный комиссия бар, сол жерде былықтырады. Ал жаңағы айтқандай Алматы қаласы, Астана қаласының жаңағы избирательный комиссиялар жай айта салады. Ал мынау бюллетендердің бәрін өртеп жібереді. Ол жаңағы сыздым ба, жыттым ба, ешқандай несі жоқ, маңызы жоқ сондықтан. Алданбайық дегенім ғой, ағайын. Сондықтан мінекей менің ойымша мынау тәуелсіз бақылаушыларға мінекей сеніп осылай біз шешеміз деген өзіміз мәселен ол бос әңгіме. Жаңағы умный голосование дейді, ол да мен айтып жатырмын, сәттілікпен аяқталмайды. Мына фейк партия ОСДП жөнінде мен 23 қараша күні айтқаным бар, иә, жауып тастайды оны деп, қалай айттым солай болды. 99 не бар мүмкіншілік шектеуге, олар мінекей 27-сінде болды ма несі съездері, съезд емес, бұл да фейк партия. Келген 35 адамдар, олар анау аймақтарда ешқандай собрание өткізген жоқ, сол Астанада жиналды да енді келген шығар аймақтардан, иә, бәрі де шиты белыми ниткой дейді, ешқандай партия емес, съезд жасаған емес. Былтыр да комедия ойнады, былтыр есіңізде ғой, анау Бабимен соғысқанда ешқандай аймақтарда съезд болған жоқ. Осылай келді де отырып шешеш салды, билік қалай айтады, оларды ешкім даула алмайды, сотқа бере алмайды. Мысалы Ермұрат Бабиев қанша айтты сотқа берем деп, нәтиже болған жоқ. Сөйтіп мінекей ОСДП-ні ауыстады, ал ертең кейбір азаматтар тағы да басқа неге жасаймыз дейді, мысалы адал болсын, қайсы болсын, иә, сол адал болсын, қайсы болсын, 5 қаңтар 2020 жылы олар
съезд өткізе салады, 30 адам жиналады да, сол өз жүрген астанада ма, мейлі қай жерде болса да, отырады клоундары, сосын жаңағында өнжеу жасайды. Былай да былай, құрметті отандастар, мынау біздің партияға қазір провокация көбейіп кетті, неге сайлауға зиян келіп тұр, қазір халық бірлігі мүмкін, мынау провокацияға берілмес үшін біз шешім қабылдадық. Мынау сайлаудан өздеріміз бас тартамыз. Арыз береді, бізді алып тастаңдар. Бізге елдің тыныштығы, халықтың жаңағы тыныштығы өзіміздің мүдделеріміз үшке қарағанда биіктеу деп. Сөйтіп бұлай 200-лер спектакль қоя салады. Ештеңе істей алмайсыздар. 5-ші қаңтар күні сөйтіп шығып кетуі мүмкін тайып. 6-ші қаңтардан 9-ға дейін қажет болса биліктер интернетті толық ағып тастайды. Болғаныс қой. Өздеріне керек уақытында қосады. Толық 90 айында басынап, мынау қазір рекламаға рұқсат береді ғой бұлар. Әр үтіктен не жасай алады қазір? Үгіт насихат. Мұхтар Шахановтар, Ренат Зайтовтар, Роза Рымбаевалар сайрай бастайды. Сайлауға келіңдер, дауысты беріңдер, женеміз, бетеміз, сүйтеміз деп, нұр пропагандистер дейді. Мына сайлау жұмысы негізінде біздің елімізде басқа мемлекеттерге қарағанда мүлде айырмашылығы бар. Оны білесіздер, Себебі бізде тоталитарный режим орын тапқан. Мына біздің елде сайлау өткізу ол арнайы операция, жаңағы Назарбаевтың қылмыстық тобы арнайы операция жасатады. Бізде жоқ. Прокурор заңды жаңағы орындалуын талап ететін, полиция, КМБ өздері заңды бұзып жүреді. Сот жоқ, атымен жаңағы бақылаушылармен 4-5 ұйымының басшыларымен сөйлестім. Біз қазір мынау қателіктерін тауып сотқа береміз дейді. Қай сот қашан қарады? Қайдағы сот біздің елде? Мынау сайлау деген негізінде КВС мен былтырдан бері айтып жатырмын ғой. Бұл КВН ойын емес. Бұл шахмат ойын емес. Бұл соғыс. Бұл Назарбаевтың жаңағы қылмыстық бандысымен соғыс. Құйтырқы саясат. Ақылды, жаңағы нелері бар ғой, жұмыскерлері, доктор наук, кандидат наук, политология, политтехнология, бәрін жаңағы үйреніп алған. Оның сыртында консультанттар бар, қай елден керек болса пайдаланады, еврейлер керек па, Ресейден керек па, Украинадан керек па, аңқау қазақты енді алдауды қиын емес. Біз сенгішпіз, Назарбаев мен бірінші рет қойдым ғой, біз наузымызға қарап тұрған сенгіште момында халық деп. Ол шынымен солай, бізде жағдай сондай, саясат жағынан 99% халық сауатсыз, оны мойындауымыз керек. Оның сыртында мынау пропаганда көріп тұрсыздар ғой, күнде құя береді, құя береді, құя береді, құя береді, қараны ақ, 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 ақ дей берсе, сонда ақ болып көрінеді. Сондықтан мінекей мына Назарбаевтың жаңағы қылмыстық жүйесін біз жығамыз десек, онда біз оның жаңағы сценарийіне кірмеуіміз керек. Мына Назарбаевтың жоспарларын сындыру керек. Ал енді жаңағы оппозициямен атаған идеялары, жоспарлары толық мына ақ ордан сценарийіне кіріп жатыр. Жаңағы айтқандай байкот, бақылаушылар, умное голосование дейтін, ол неге жоспарларға мына биліктің толық алгоритм бар шешімін, қай болса да жаңағы оны олар бәрін ойластырды. Сондықтан біз инициативаны өз қолымызға алуымыз керек. Өзіміздің сценарийін жазып мына шабуылды өзіміз бірінші бастауымыз керек. Ол деген белгілі тактика қой. Оған жаңағы академия генштабында бітіріп керек жоқ. Егер біліп тұрсаң, соғыс болайын деп жатқан, қақтығыс болайын деп жатқанда, онда бірінші руың керексің. Сонда сен преимущество аласың. Ал мына Назарбаевтың сценарийіне кірсек, онда былығамыз. Жаңағы айтқандай 13 қаңтарға кіретін болсақ, бітті дей бер. Жаңағы үш вариантта ол дайын болып тұр. Біз жеңілеміз. Сондықтан мына жаңағы бәрін ескі ойға алып, біз қорытындап, біз мына Еркін Қазақ қозғалысы мүшелері бар,
және де белсенділер еліміздің не жұмыс жасап жатырмыз. Біз әрекет жалпы халықтық, жалпы ұлттық халық таңдауы партиясын ашу жұмысын бастап жатырмыз. Сосын екінші шаруа, мына елімізді көтеріп, жаппай митингтер ұйымдастырып, 10 қаңтар жоспарланып жатқан келесі жылы сайлауға жол бермеуіміз керек, тоқтатуымыз керек. Осы жаңағы аталған жоспарларға не жүзеге асыру үшін мен үндеу жасаймын мынау еліміздегі жанашыр елге, мынау белсенділерге, патриоттарға қосылыңдар, қолдаңдар біздің ісімізді. Мен қазір текстімді оқып жүрейін біздің үндеуімізді. Қазақты үндеу бар еді. Неке? Аталған мақсаттарды жету үшін жалпы ұлттық акциялар, нақты әрекеттер бастауымыз қажет. Халықтың үндеуінің тексті. Біз Қазақстан Республикасының азаматтары халық таңдауы жалпы ұлттық партиясын құру жөнінде шешімімізді жариялаймыз. Бұл жөнінде Қазақстан билігін, ақш президентін, демократиялық батыс мемлекеттерінің басшыларын хабардар етеміз. Қазақстан билігінен біздің партиямызды тіркеп, алдағы сайлауға қатысуға мүмкіншілік беруін талап етеміз. Алдағы 10 қаңтар 2020 жылға жоспарланған парламент сайлауын болдырмауын, кейінге қалдыруын талап етеміз. Сайлауда тек халықтың партиясын тіркеп, халық таңдауы партия сайлауға қатысуға мүмкіншілік алған соң ғана өткізу керек. Аяғында мінекей атым, тегім, иін, мекен жайым, телефон қол қою керек. Сөйтіп біз инициативіні өз қолымызға, халықтың қолын аламыз. Ол бірінші, екіншісі ақш, Европа мемлекеттерінің қолдауларына ие боламыз. Үшінші, 10 қаңтар 2021 жыл заңсыз сайлау өткізуге жол бермейміз. Ал ең басты, сайлауға осы жолмен қатысып, билікті өз қолдарымызға аламыз. Мынау қоғам белсенділері мынау жүйемен күресем деген бізбен қатысам десе, мынау партияны жаңағы құрастыруға және де мынау жаңағы сайлау өткізбесін деп арыздар жинаймын десе, мына аталған текстін компьютермен шығарып алу керек, сосын жаңағы халыққа тарату керек. Бұл текстерді мен WhatsApp-пен қазір өзімнің өкілдеріме жіберемін, сосын біреу қалайтын болса, белсенділер менің телефондарым көрсетілген, сол телефондарға WhatsApp-қа маған өзіңіз WhatsApp-ын жіберсеңіздер, мен жаңағы құжаттар жіберемін осы текстерді. Үндеу жаңағы Қазақстан үкіметіне, ақш президентінің үкіметіне және де мынау партияға кіруге қандай арыз толтыру керек. Мына белсенділер мінекей осындай не болу керек. Қағаз, текст. Мен WhatsApp-қа WhatsApp документ деген болады файл. Сосын мінекей осылай қол қойылады. Және де мынау арыз. Мен қазір крупный план көрсетейін. Мінекей осылай шығады текст А4 сызылып қойған екі строчкаға жаңағы бір адамның арызы сияды. Мінекей толық тексті. Мынау мен өзім толтырдым. Мінекей мысалы ретінде Ержан Тұрғынбай үйінің Астана адресі. Сосын телефоны, мынау мен бақыламай Қазақстан телефонын жазып қойыппын, қазір аяғында нені көрсетемін телефонын. Мінекей арыз. Халық таңдауы жалпы ұлттық партия басшыларына Ержан Тұрғынбайдан
ин осындай Астана қаласы тұрғыны көше осындай телефон мына телефон 39 377 083 27 87 менің WhatsApp телефоным Италияда Телеграмда осында да арыз халық таңдауы жалпы ұлттық партиясына мені қабылдауын сұраймын мінекі осындай құжат керек болады екі документ Мен енді танисыздар, Ержан Тұрғынбай, Еркін Қазақ қозғалысының мүшесімін. Мен өзім, жеке басым, Еркін Қазақ қозғалысының мүшелері толық мына жаңадан ашылайын деп атқан партияға кіреміз. Қатардағы бол. Біз өзіміз солда фракция ашамыз кейін халық таңдауы партияда. Сондықтан мен үндеу жасайын басқа да ұйымдар бар. Ел мен жер, ел тағдыры, демократическая партия, басқа да аты жоқ. Бәріңіз де осы жерден кірейік те. Фракция, фракция сосын жерді мәселесін көтеретін, жерді көтерсін, кредиттерді көтеретін, кредитті көтерсін. Мына ең басты біз саяси күшті құрып алуымыз керек, ағайын. И тағы да көңіл аударатын, мына информациялық блокада жасалынған, мынандай қазір жұмыстарды бәрін, мен мысалы каналымды мен естіпсіздер ғой, Ренат Заитовтың қолымен менің каналым таза шектеу жасап тастаса да, мен тікелей эфирге шығара алмаймын. Ол кішкене қиындық болып тұр маған. Проблемный. Оның сыртында оппозиционный каналдар аз, сондықтан мына каналдан шығып атқан ақпаратты таратындар, WhatsApp-пен достарына жіберіп тұрыңдар, поделиться қылып, мына жерден тарап атқан ақпараттарды, информационный блокаданы бұзайық. Мынау Аида Балаева деген Назарбаевтың несі бар, ақпарат министрі, бірнеше миллиард теңгелер бюджеттен біздің қалтамыздан пайдаланып жатыр, осындай пропаганда жүргізу. Кезінде ғана Геббельс сияқты фашистский пропаганда болды ғой. Таңнан кешке дейін зомбировать ете береді, зомбировать ете береді. Таза мынау блогерлер, журналистер, тәуелсіз деп жүргендердің өздеріне ақша беріп, жақында қойды ғой, азаттық па? Сұрақ Аида Балаева. Қанша кімге төлеп жатсыздар? Бұл дейді құпия дейді, коммерческая тайна. Қайдағы құпия, қайдағы коммерческая тайна? Бюджеттің ақшасында құпия болмау керек. Бірақ бұлар бандиттер ғой, бұларға не жоқ, заң жоқ, тәртіп жоқ, көріңіздер. Бұлардың жаңағы блокадасына тек мынау оппозиция, осылай оппозиция сияқты ойланатын азаматтар, қарапайым адамдарға мен сұрап жатырмын, WhatsApp-тарын қосып тарата беріңдер, мына каналдың дүниесін, ақпаратын, ойларымызды, идеяларды қосылыңдар. Мына штаб Италияда болады, жаңағы мен беріп жатқан телефондар, мен Италияда отырамын. Еліміздегі штабты жақында 1-2 күнде мен жариялаймын, қай жерде болады телефондарын. Сосын маған шыға беріңдер WhatsApp-пен, ауыл болсын, мейлі аудан болсын, облыс орталығы болсын, азаматтар, қыздар, еркектер, ақсақалдар, бәріңізді аттылай халық болып, жаппай, басқаша не болмайды, ағайын. Егер өзгеріс қалайтын болсақ, онда халық қосылу керек. Мына Белоруссияның несін келтірейін мысалдарын, неге олар халық көтерілді? Олар да ұйықтап жатты ғой. Олар қандай әрекет жасады? Мамыр айында жаңағы Бабарика деген шықты, мен президент боламын деп, оған 400 мың қол жинады. Жаңағындай мінекей, міне ар жазып нетіп, соған қолдаймыз деп, анау кім шықты, Тихановский деген, оны қамақтады ма, оның әйелі шықты. Сосын Лукашенко ойлады, мына әйел үйде қарапайым домохозяйка, тіркей салайық, мынау не болсын, комедия болсын. Оған халық 100 мың қол жинап берді аяқ астында. 100 мың қол жинап берді, Тихановскийді сонымен кіргізді, альтернатива жасады. Тихановская, мына Беларусьтің феномені соған пайда болды. Тихановская тіркелді әндерге. Олар өздері сол альтернативаны жасатып алды халық. Көрдіңіз ғой, қанша митинг болды. Сайлаудың алдында бірнеше жүз мың адамдар біздің кандидатын тіркеді деп қопарып атты. Ол мәжбүрлетті. Ал егер Тихановская кірмеген болса, онда шулай-шулай кетер еді. Көрдіңіз ғой. Сондықтан біз мынау менің жаңағы ұсынысым, менің ғана емес, мына белсенділер мінекей Құрал Сейітханұлы, Алматының белсендісі, кім Нұржан Мұхамедов, Ерғали Құлбаев. Олар өздері маған қатысы жоқ белсенділер. Біз басымызды қосып, мінекей Қазақстан Республикасының азаматтары ретінде тіл табысып жатырмыз. Өкінішке орай мен қосбасшылармен, қозғалыстың басшыларымен тіл табысқан жоқпын былтыр да, президент сайлауының алдында, биыл да. Ал міне мен қазір қуанып жатырмын. Белсенділермен тіл табысып жатырмын. Кеше Диана Мұхамедова қолдаймын деп сөз берді. Басқа да азаматтар, азаматшалар қолдаймыз деп жатыр. Белгілі нелер, журналистер, юристтер. Бәріміз қосылайық. Қарапайым халық, жұмыскерлер, студенттер, зиялылар.
Ақындар осыған қосылыңдар. Мынау керек жоқ. Мынау Ринат Зайтов сияқты. Мысалы, мен обал Ринатты қазір. Атынан айырылады. Қанша жыл беделін жинады. Бітті тапталып кетеді. Жүрді қосылыңдар. Мен былтыр айттым ғой. Жанайқайым жеткізгім келді. Әміржан, тоқта. Ондайға барма. Анау ақшан тұрмайды сен жаңағы. Ертең балаларың сені ұялады. Кетті. Кетті, сатты халықты. Қарабет болып кетті. Мен қазір басқаларға айтамын, жаңағы енді Мұхтар Шахановқа қатты айтқаны шығар, иә, мінекей қазір пропаганда жасайды деп Роза Рымбаева. Мен оны намыстарына тиіп тоқтатқым келеді. И мен оларды жаңағы жамандаған емес. Былтыр Мұхтар Шаханов қателесіп қалды, Тоқаевты қолдап, екі қолын сілтеп көмектесейік, оған қолдайық, қазақ тілін дамытады. Атаның басын дамытады, атаның басын дамытты. Қазақ тілін дамытатын болса, мына еркін қазақ қозғалысының мүшелерін дамытады. Бірінші сессияда біз 28-ін шешеміз. Мінекей мен айтып жатырмын, фракция, біз партияны құрамыз, иә, мәжбүрлетеміз, тіркеткіземіз, сайлауға қатысып билікті аламыз. Біз көшеден кіре алмаймыз қазір, иә, бандиттер сияқты. Бізге мынау Тихановская не сияқты, феномен сияқты белорустардың осындай мүмкіншілік керек, юридическая зацепка дейді. Біз оған не боламыз? Сосын халық, иә, осыған өзінің таңдау болса, миллион халық шығады қазір, көтерілсе, мысалы, 30 мың, 40 мың, 50 мың подпис жасалынса қазір, онда бүкіл халық шығады, айтады, ол біздің партия. Халық таңдауы, менің таңдауым деп. Қайсы болса да қазақ шығады, тек қана қазақ емес, бәрі шығады. Сондықтан осыны қолдауын сұраймын ағайын. Тек батылдық танытсақ қана біз бір не нәтиже жеткізе аламыз. Ал осылай болмайды, заңға сәйкес емес, қабылдамайды, қоймайды деп тілін шайнап отсақ, әрине солай болады. Қалай өзіңді қоясың, солай нәтиже болады. Ал міне, нақты мақсат қойылды. Біз жолды көріп тұрмыз, тек қана кет деп атқан жоқпыз. Бағдарлама бар. Жоғары деңгейлі дәрежеде жасалған бағдарлама бар. Оны жүзеге асырамыз. Бізде күшті бар, қуатты бар, білімді бар. Халықтың қолдауы керек. Атсалсындар ағайын. Ойлап қалмаңдар, біз қарапайым, мен түсінбеймін, мен жаңағы білмеймін деп. Мен де жүрдім араларында. Екі сөздің басына қоса алмайтын. Не орысша, не қазақша. Мінекі шығып тұрмын, сөйлеп тұрмын. Қорқатын ештеңе жоқ. Білім бар. Азаматтар бар, тек басты біріктіруіміз керек, басты біріктіруіміз керек. Алға, тек бірақ мақсатпен жинемін деп, қаласан мақсатына жетесің. Жаса қазақ, еркін қазақ.